2023 екінші жалпы республикалық фестиваль өтті. Бұл фестиваль еліміздің әр өңіріндегі көпшілік кітапханаларында бір уақытта өтеді. Республика бойынша өткен жылдан бастап ұйымдастырылған фестиваль кітап сүйер оқырманның көңілінен шығып, кітап мерекесіне айналып кеткен. Шара бірнеше бағдарламадан тұрады. Толығырақ бейнематериалда. Мәдениеттің ең жоғарғы үлгісі кітап оқу. Осы орайда оқырман кітап сүйер клубы қатысушыларымен кітап оқу тренд атты ой-талқы өтті. Мұнда айына екі кітапты оқып, саралап талқылайтын білім құмарлар спикер болды. Жастарға өзінің сүйікті кітаптарын таныстырып, шетелдік классикалардан да үзінді айтып қызықтырып қойды. Адам төрт бағытта даму керек. Ол физикалық, эмоционально, бана эмоция жағынан. Рухани даму керек, және іскерлік даму дейміз, жеке даму саласында. Мысалы, эмоциональный даму, әрбір көркем әдебиетті оқығанда, мысалы, одан алатын әсері, эмоциональный әсері сол кітаптардан табу болады. Және физикалық даму дейміз, оған енді спорт кітаптарын оқуады, спорт кітаптардан алатын біліммен, спортпен шұғылдану болады. Содан жеке даму кітаптары енді қазіргі кезде көп қой, іскерлік даму, бизнес кітаптар, психология, жеке даму сол кітаптардан табуға болады. Қатысушылардың арасында мектеп оқушылары да бар. Соның бірі Фатима Самрат. Кітапханашылардың айтуынша аптасына екі рет келеді. Облысты кітапханадан 30-ға жуық кітаптарды бітірген. Ағылшын тілін толық меңгерген ол тілді жетік меңгеруге оқулықтар көмектесті дейді. Кітап оқу үйірмесіндегі адамдардың өздеріне деген әртүрлі салаларда болғанменен, мысалы, олар мұнай салаларында жүр ғой, алайда көркем әдебиет болсын, бизнес болсын, әртүрлі салада кітаптарды оқып, және де білімді жетіктірген, әсіресе артық білім кітапта деп айтады ғой, кітаптың арқасында көптеген білім. Подкасттан соң ақын Фариза Оңғарсынованың өмірі мен шығармашылығына арналған Фариза Батыл атты интеллектуалды сайыс өтті. Сайыс шымылдығы ақынның өмір жолы туралы видеороликпен ашылды. Ерекшелігі интеллектуалды батыл мемлекеттік қызметкерлер арасында болды. Сонымен қатар Фариза ақынның төл шәкірті елге танымал дарынды ақын Бақытгүл Бабаш келді. Ол ұстазының «жоғалмайсың, жоқтаушы халық барда» деген сөзін айтып, айтулы күнсіз кезектен тыс ұйымдастырып жатқан шараға риза болды. Асқақтық пен нәзіктік барлық поэзиясында қатар өрілген қазақтың ұлы ақыны Фариза Оңғарсынованың есімі ешқашан халқының жадынан ұмытылады деп ойламаймын. Соның айқын дәлелі еліміздің түкпір-түкпірінде Фариза апайдың рухының құрметіне арналған іс-шаралар көптеп өтеді. Бүгін енді Атырау қаласында облыстық ғылыми әмбебап кітапханада ерекше бір іс-шара өтіп жатыр. Бұл іс-шараның тағы бір атап өтетін тұсы, бұл қаламгерлер қауымы ғана емес, бұл іс-шараға мемлекеттік қызметшілердің қатысуы және олардың Фариза Оңғарсынованың шығармашылығымен жете таныс болуы, Фариза апайдың өлеңдерін оқуы біздің көңілімізге кәдімгідей қуаныш сыйлады. Кітапхананың іші кіреберістен интеллигенциялық форматта болды. Арнайы келген қонақтарға сыйық құрмет көрсетіліп, кітаптар таратылды. Нұрлыгүл Ғалымжанқызы, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.